Digital Communications Kazakhstan 2011 көрме конференциясы өз жұмысын бастады. 3 күн бойы шетелдің алдыңғы қатарлы ақпараттық технологиялар және телекоммуникация компаниялары өкілдері мен отандық кәсіпорындар басшылары бас қосып, еліміздегі сандық индустрияның дамуын талқылайды. Тақырыпты инновациялық көрмені тамашалап қайтқан тілшіміз жалғастырады. Елімізде келесі жылдың басынан бастап байланыс тарифтері арзандайды. Бұл ақпаратты жиында сөз бастаған ақпарат және байланыс министрі Асқар Жұмағалиев жария етті. Әзірге нақты қандай байланыс операторлары мен тарифтердің қаншалықты төмендейтіні белгісіз. Дегенмен баға тұтынушылардың көңілінен шығары сөзсіз, дейді министр. Фиксированная телефонная связь. 100 адамға шаққанда белгіленген телефон байланысы 26.7%-ні құрайды, ал ұялы байланыс абоненттерін 135%-ға, интернет тұтынушыларын 50%-ға, телерадио хабар таратуды қамтуды 100%-ға дейін жеткіземіз. Соңғы жылдары Қазақстанда ақпараттық технологиялар бағытында алға жылжушылық бар, дейді шетелдіктер. Мәселен, ғаламтор жылдамдығы артып роумингке қол жетімділік өсуде. Алдағы жылы сандық телеарнаның базасын ұлғайту жоспарда бар. Министрдің айтуынша, қазірдің өзінде қазнетті пайдаланушылардың саны 6,5 миллионға жеткен. Еліміздегі электронды коммерция нарығының көлемі 300 миллион доллар шамасында болса, 2014 жылға қарай 1,2 миллиардқа дейін ұлғаймақ. Қазақстанның мүмкіндіктері орасан, мәселен қаржылық жағынан, электрондық үкімет тұрғысынан әлеуеті жоғары. Қазір әлемде болып жатқан даму үрдістерінің барлығы дерлік Қазақстанда көрініс табуда. Өз кезінде HP компаниясында Қазақстанның дамуын қолдайтын барлық ресурстар бар. Соңғы уақытта Ресейде жұмыс жасап жүрміз. Былтыр Украина қосылды, ал биылдан бастап кеңейін деп Қазақстанға қызығушылық танытып отырмыз. Кеңес үкіметі тұсында зерттеу жұмыстарымен танылған елдер көп болды. Қазақстанды солардың қатарына жатқызуға болады. Бізді жаһандық әлеуеті бар әлемдік нарыққа шыға алатын компаниялар қызықтырады. Аслан Нұрқас болашақ бағдарламасының түлегі, ақпараттық технологиялар мамандығы бойынша Канаданың Торонто университетінде оқып келген. Бүгінгі көрме аясында өтіп жатқан бос орындар жәрмеңкесіне жұмыс іздеп келіпті. Мақсаты еліміздегі IT технологиялардың дамуына үлес қосып, халқына қызмет ету. Жас маман болғандықтан маған бұл келіп жатқан үлкен компаниялар өте қызықтырады мені. Ол жақта болып жатқан технологиялар, пайдаланып жатқан технологиялар қазір бізде де бар. Сондықтан біз елімізге келіп, еліміздің беделін көтеруге атсалыса аламыз деп ойлаймын. Көрме барысында шетелдік және отандық компаниялар етене жұмыс жасап, тәжірибе алмасатын болады. Олар елдегі бизнесті қолдап, жастардың идеяларын жүзеге асыруға мүдделі. Мұхтар Ыбырайым, Рүстем Рүстемов, хабар Астана.